О, сәлем, сәлем, достар, достар, бүгін мен Аза ТВ. Короче, достар. Короче, достар, біз бүгінгі видеода Фамасты қалай сразу түсіріп алуға болатын, короче, жолын көрсететін боламын, короче, достар. Достар, короче, мен бірінші попыткасынан түсіріп алуды таппадым жолды. Әйтеуір мен екінші попыткасынан түсіріп алдым. Короче, сіздер мынамен ең астында осыны аласыздар. Фамас түсіріп алу үшін деген, короче, 9 попытка айналдырасыздар десе, айналып кет. Короче, осы түседі. Короче, мұңаймай ақ қойыңыздар. Екінші попыткасында 29 айналдырасыздар да, тырт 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 дейді да, мынау түсіп кетеді. Короче, маған, достар, короче, осылай түсті. Сіздер, мен бірінші попыткасын таппадым, бірақ сразу екінші попыткасына түсіріп алуды жолын айтып тұрмын, короче, достар. Айтпақшы, достар, бүгін мен аккаунтымды бір көрсетіп шықсам ба деп ойлаған болатынмын. Мысалы, оружие қазір енді мына МК-ға, АК-ға бар, мына Скарға жоқ, мынау бар, навсегда екеу. Короче, Фамасқа төрт скин бар, бақандай. Короче, артық жоқ, плазма жоқ, аука бар біреу, винтовка ескі скин екеу бар, мынау, мынау, короче, мынау, мынау, мынанікі жоқ, мынанікі жоқ, керек емес, мынау бар, мыналарға жоқ, пулемет М 60-қа екеу бар, скорострельность жоқ, корт мынау бар, ал мынау қойған, П 90, мынасын қоямыз. Левел 7 күнде берген маған. Кар обязательно, керек. Мини УЗИ ближнего. Мынау зор, мынау күшті, мынау күшті, мынау күшті. Короче, кулакқа жоқ, граната бізде. Міне осындай. Міне, короче. Міне. Короче, міне осындай аккаунт. Короче, достар, алатындар, короче, аккаунттарым ұнаса, өтініш, лайк басып, коммент жазып кетіңіздерші. Осы видео ұнаса, онда лайк басып, тіркеліп кетіңіздерші, өтініш, және колокольчик басуды ұмытпаңыздар. Қош, сау болыңыздар, достар.